Түркістан облысы, Жетісай ауданы, Жетісай қаласы. Ахмет Байтұрсынов атындағы номер 5-тің жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы Тұрсын Лаура. Ахмет Байтұрсынұлы, «Анама хат». Қарағым, дұғагөйім, қамқор анам, арнап хат жазайын деп алдым қалам. Сені онда, мені мұнда аман сақтап, көруге жазғайды хақ тағалам. Бара алмай, өтірікші болып әбден, Семейдің түрмесінде отыр балам. Мал ұрлап, кісі өлтірген айыбы жоқ, үкімет, өр зорлыққа не бар шараң? Үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар, жолдар көп, жәннат қала тарам-тарам. Оқ тиіп, оны ішімде ой түсіріп, бітпеген жүрегімде бар бір жарам. Алданып, тамағыма соны ұмытсам, болғандай жегенімнің бәрі харам. Адамнан адам туып ісін етпей, ұялмай не бетіммен көрге барам? Көп айтпай, қысқасын сездіретін, балаңның мінезі бар сөзге сараң. Кетер деп суға құлап, отқа түсіп, қайғы жеп менің үшін болма алаң. Отырмын абақтының бөлмесінде, бұйрықсыз көз жетеді өлмесіме. Есіктің құлпы мықты, күзетші көп, ажалдан басқа ешкім келмесіне. Қоршаулы айналасы биік қорған, берік қып салған темір терезесіне. Қалайша мұны көріп көңіл сөнбес, аттанып жау келсе де бермесіне.